Жасанды интеллект мен адам денсаулығын жақсарту. Астаналық дәрігерлер биоинженерияның соңғы жетістіктерімен танысты. Шетелдік мамандармен біліктілік алмасу барысында роботты қолдану арқылы күрделі операция түрлері жүргізілді. Оның ерекшелігі жайында алдағы сюжетте. Қазақстанда буын аурулары өршіп барады. Елде жыл сайын 15 мың адам буын алмастыру операциясын қажет етеді. Науқасқа шұғыл ем-дом жасауда жасанды интеллектінің көмегі зор. Бұған астаналық дәрігерлер көз жеткізді. АқШ-та жасалған робот 5 науқасқа эндопротездеу бойынша операцияны сәтті өткізді. 3D сканерлеудің арқасында робот имплантты мінсіз орнатты. Бұл адам ағзасында кейін ауырсыну мен асқынуларды болдырмайды дейді мамандар. Біз хирург өзіміз жасайтын болсақ, бірнеше этаптан барамыз сол протезді қою үшін. Ал робот бір этаппен ғана сол протезді қоюға көмектеседі. Ол дегеніміз ол операцияның ұзақтығы да қысқарады. Және де травматизм дейді, жарақат алуы да аз болады науқастың. Дәрігерлердің айтуынша, буын аурулары халпысты алқымдағандар арасында белең алған. Шымкенттен келген Зәуре Байтиеваға роботтың көмегімен ота жасалды. Қазір жағдайы жақсы, жүріп тұруы әлдеқайда жеңілдет дейді. Бір күні роботпенен операция істеді. Бүті сәтті өтті деп ойлаймын. Ештеңке байқамадым, ештеңке уайымдамадым. Өте жақсы болды. Қазір өзім кіріп шыға берем. Дәрігерлер робот болашақта травматология саласында тұрақты қолданылатына сенімді. Операция залында ол сенімді көмекші дейді. Ал бұл өз кезегінде буын функциясының бұзылуынан қиындық көрген науқастарға жедел көмек беруге үлкен мүмкіндік. Қуандық Танабас, Жандос Битабаров, 24 KZ.